Иә, біз де өз тарапымыздан әріптестерімізді шын жүректен жеңістерімен құттықтаймыз. Алтан Шолпан студиясына қонағымыз келіп жайғасты. Құрметті көрермен, сіздер де таныс болыңыздар. Біздің бүгін студиямызда кәсіпкер Думан Халмет. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Думан мырза, жуырда ғана ақш еліне барып қайтқан екенсіз, мемлекеттің қолдауымен. Осы сапардың мақсаты туралы айтып берсеңіз. Енді былтыр 2012 жылы Қазақстан Республикасының даму программасы бойынша бүкіл Қазақстан Республикасында орта және кіші бизнеспен айналысып жүрген кәсіпкерлерді Америка Құрама Штатына жіберді. Бұндағы негізгі біздің мақсатымыз Америка Құрама Штатында орта және кіші бизнестің даму барысымен танысу, және де орта және кіші бизнестің Америка экономикасына қандай әсер етіп жатқандығын білу, сонымен қатар мына орта және кіші бизнесте пайдаланып жатқан техникалық жабдықтармен танысу, көзбен көріп, қолмен ұстап, құлақпен естіп келгенімізді қайтып келгеннен кейін мемлекетіміздің экономикасына сәйкестендіру. Сол мақсатында барып қайттық. Жалпы біздің елімізде де кәсіпкерлер жасалып жатқан жағдай жаман емес деп айтуға болады. Орта және шағын кәсіппен айналысатын азаматтарға арнайы несиелер беріледі. Салық пайызы да жоғары емес, 1-2-3 пайыз білуімізше. Тағы да қандай ұтымды тұстарды айтуға болады? Енді бұл экономика, орта және кіші бизнесті дамыту әрқандай елдің экономикасының негізі. Қазақстан Республикасы жөнінде айтқанда, бұл біздің мемлекетіміздің саясатының басым бағыттарының бірі екендігі бүкіл адам, барлық адамдарға белгілі деп ойлаймын. Әрине, енді бұл салада, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, салық саласында өте көп жеңілдіктер болды. Бұдан бұрын болған кезде, мысалы, сіз салықты бір күн кешіктіріп төлейтін болсаңыз, қанша МРП штраф салып жататын, міне осының бәрі қазір шектелді. Енді қазіргі жағдайда сіз салық төлемей отырсаңыз, ескерту беріледі. Одан ары қарай барып, сіз салық төлеуіңізге мүмкіндік беріледі. Енді бұл үлкен мүмкіндік. Оның үстіне мынау Қазақстан Республикасы жағынан орта және кіші бизнестерді қолдау қоры құрылып жатыр. Одан кейін мынау орта және кіші бизнес кәсіпкерлер жөнінде алып айтқанда, мынау жеке кәсіпкерлердің заңдары қаралып жатыр. Сол сияқты көп жұмыстар істеліп жатыр деп ойлаймын. Думан мырза, енді сіз іс сапардан не түйдіңіз? Жалпы енді америкалық нарықтан біз нені үйренуіміз керек? Енді Америка, жалпы Америка нарығында орта және кіші бизнес Америка экономикасының мынау ішкі өнімінің 50%-тен жоғарысын орта және кіші бизнес құрап отыр. Оның үстіне Америка халқының жұмысқа орналастыруының негізгі саласын осы орта және кіші бизнес орындап отыр. Былайша айтқанда, халықты қызметпен қамтамасыз етіп отыр. Америка экономикасына үлкен, былайша айтқанда, үлкен әсер етіп отыр орта және кіші. Ал енді біздің Қазақстанмен салыстырып қарағанда, Қазақстанымызда орта және кіші бизнестің даму деңгейі өте төмен. Енді 20%-ке жетер-жетпес шығар деп ойлаймын шамасы. Енді бұл салада біз әрине осы саланы дамытуымыз керек. Орта және кіші бизнестің енді дамыту барысында көптеген, мысалы, алпауыт кәсіпорындар мен орта кіші бизнестерді сәйкестендіру керек. Мысалы, бізде машина өндірісі болады. Машина өндірісінде барлығын шетелден әкеп құрауымыздың бізге керегі қаншалық. Біз оның ұсақ запчастарын сол кіші бизнестерге беруіміз керек. Мысалы, қызмет көрсету салаларын кіші бизнестерге осындай өзара қолдау, осындай сәйкестіру болған кезде біздің кіші, орта және кіші бизнесімізде қарқынды түрде дамиды деп ойлаймын. Ал өзіңіздің кәсіпкерлікпен айналысқаныңызға қанша уақыт болды? Неден бастап едіңіз? Енді мен өзім арғы ата тегімізден айтсақ, мынау Шығыс Қазақстан облысы Ақсуат ауданынанбыз, бірақ өзім Қытай Халық Республикасының Шинжаң провинциясында, Тарбағатай облысында туып өстім. Бұл облыс әкімшілігінде еңбек және халықты әлеуметтік қамсыздандыру департаментінде 18 жыл қызмет атқардым. Енді қазақта сөз бар ғой, өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлтан бол дейді. Енді міне оның үстіне біздің бала шағаларымыз бәрі Қытай болып кететін болғандықтан, қазақ болсын деп, қазақ еліне қызмет етейік деп 2004 жылы ат басын ата жұртқа тірегенбіз. Біз өзі ағайындынылы бір атадан 6 баламыз, ағайындынылы үшеу, Дәурен, Дәрмен деген. Біз бәріміз қаржыларымызды жинап, ол заманда, ол кезде біз енді азаматтық алмадық, көп мүліктеріміз Қытайда болды, сол мүліктерімізді
кредитке қойып, сол ақшаларымызбен бәріміз бірігіп скотч өндірісін бастадық. Тәуекелге бардыңыз? Иә, тәуекелге бардық деуге болады әрине. Сол скотч өндірісін алдымен сатудан бастаған едім, артынан өндіріс көзгерттік. Енді бұл семьялық бизнес болды бізде. Ал семьялық бизнес ол бір бәлім деңгейге барғанда оның даму шектеулі болады. Сондықтан бұл аралықта бөлінуге тура келеді. Сосын ол жұмыстарды мен Алматы қаласында інілеріме тастап, біз өзім, мен өзім 2006 жылы Астанаға келдім. Астанаға келгеннен кейін Астана қаласы әкімшілігіне хат жаздым, бизнес планымды жасадым. Сол арқылы Астана қаласында мынау бір бос тұрған сала болғандықтан осы саланы дамытуға хат жазып едім. Астана қалалық әкімшілігінен 1 гектар жер берілді, қолдау көрсетілді. Сол 1 гектар жерге қазір скотч өндірісін бастадық, құрылыстарды салып жатырмын. Негізінен 1500 квадраттай құрылыс салынып болды. Скотч өндірісі Нива Астана дейді, енді мүмкін көргенде боларсыздар. Осы мынау неде жүргізіліп жатыр, өндіріліп жатыр. Оның үстіне енді бұл жалғыз осы ғана бизнес емес бізде. Мына сол жағалауда желмая деген Қытай енді тағамдарымен айналысатын нағыз Қытайдың дәмді тағамдарын сол жерде көре аласыздар. Осын мынау және сол жағалауда Тормалин саунасы деген адамның өкпесін тазалап, сол арқылы адам организмін жақсартатын сондай бір Корея технологиясымен жасалынған Қазақстанда тұңғыш рет осындай бір саунамыз бар. Осындай жұмыстарды атқарып жатырмыз. Өте тамаша. Жалпы енді бұл шағын және орта кәсіпті дамыту үшін елбасы да бас назар қойып отыр. Мемлекет тарапынан көрген қолдауларыңыз жаман емес. Ал шикізаттарды қайдан аласыздар? Мәселен, скотчқа. Негізінен бізде скотчта бұл үлкен жамбы болады. Бұл жамбыны енді полипрофилден жасайды. Оны Қазақстанда әлі өндіре қойған жоқ. Енді Атырау жақта соны қолға аламыз ба деп жатыр. Ол мемлекеттік программа, өте үлкен қаржы керек. Негізінен жамбыға біз сол жаңағы полипрофилді пленкаға клей бүрку арқылы жасалынады. Осы клейді қазір мен Алматыда менің інілерім бүркуді бастады. Негізінен өзімізде негізінен. Өте жақсы. Біз жалпы енді соны ары қарай кесіп, жалпы мәнерлеу сал. Енді Қазақстанда алып айтқанда сіз қанша проценті ол үлкен мәселе емес. Негізінен осы өндірісті бастап жүргізсеңіз, алдымен біз сатумен айналыстық мысалы, ары қарай соны өндіруге көштік. Міне енді жамбыға клей бүркуді бастап жатыр едіңдер. Бұл деген сөз бизнес барған сайын дамып келе жатыр. Думан мырза, жұмыстарыңызға тек қана табыс тілейміз. Әрқашан жоғарыдан көріне беріңіздер. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет, жақсы өтеңіз.